Алматыда белгілі қытайтанушы ғалым Клара Хафизованың 18-19 ғасырлардағы дала билеушілері және олардың дипломатиясы кітабы таныстырылды. Монография автордың Қазақстан-Қытай қарым-қатынасының тарихына арналған жарты ғасырлық еңбегінің жемісі. Іргелі зерттеу еңбегінде қазақ билеушілерінің мемлекеттілікті, аумақтық тұтастықты және ұлттық бірлікті сақтау жолындағы дипломатиялық қызметі тарихи деректер арқылы жан-жақты сараланған. Мәселен, қазақ хандарының көрші елдердің билеушілерімен хат алмасуы ішкі-сыртқы жағдайдан хабардар болып, барыс-келісті арттыруға ықпал етті, дейді автор. Кітапта Абылай Сұлтанның барымтаға қатысты орыс үкіметімен үнемі хат алысып тұрғаны жайлы дерек келтіріледі. Монографияны жазу барысында ғалым Қытайдың әскери кеңесінің қорында сақталған мәнжу тіліндегі деректерге басымдық береді. Қытайда военный совет деген бұл. Тайный совет, копия. Даже қытайлар білмесін деп мәнжу тілінде жазатын. Ең құнды архив сол военный советтің фонд. Екінші фонд жоңғарлардың фонды, қалмақтардың. Сонда қазақ пенен қатынасы туралы барлығы өте көп құжаттар.